Құрметті қазақстандықтар, 19 қазан бұл құтқарушылар мерекесі, кәсіби мерекесі. Әрине, құтқарушылардың еңбегі зор. Біздің елімізде талай апаттар болып жатыр. Қанша адам осындай қиыншылықтарды көріп жатыр. Өрт болып жатыр, жауын шашын, боран, су, өздеріңіз білесіздер. Осының барлығында құтқарушылар ең бірінші алдыңғы қатарда жүреді. Шын жүректен азаматтарды осындай кәсіби мерекесімен құттықтаймын. Сіздерге денсаулық тілеймін, отбасыларыңызға аманшылық тілеймін. Әр қашанда біздің елімізге қызмет етіп жүре беріңіздер. Армысыздар, ал мінеки Түркістан облысы төтенше жағдайлар департаментінің барша қызметкерлерін кәсіби мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Астарыңызға амандық, дендеріңізге саулық, әр істеріңізге береке тілеймін. Жақын жандарыңыз аман болсын. Әр уақытта еліміз үшін қызмет етіп, осы халықтың қауіпсіздігіне жағдай жасай беріңіздер. Сіздерге күш қуат тілеймін. Шын жүректен, Ақтілекпен, Әділ Ахметовтен. Баршаңызға ассалаумағалейкум. Біз еліміздің рухани астанасы Түркістандамыз. Бүгін осы жағдайды пайдаланып, осы жердің құтқарушыларын шын жүректен 19 қазан күні өздерінің төл мерекесі болады екен. Кәсіби мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Сіздердің қолдарыңызға Алла дерт бермесін. Және де төтенше жағдай, жалпы Түркістан облысының төтенше жағдай департаментін шын жүректен құттықтауға рұқсат етіңіздер. Жігіттер, аман болыңыздар. Шаңырақтарыңызда береке орнасын. Жүздеріңізден күлкі кетпей, құтқаратын адамдарыңыз аз болсын, төтенше жағдайымыз азырақ болсын. Сіздер аман болыңыздар. Ассалаумағалейкум, барша қазақстандықтарды келе жатқан 19 қазан құтқарушылар күнімен шын жүректен құттықтаймын. Соның ішінде арнайы Түркістан облысы төтенше жағдайлар департаментінің қызметшілерін шын жүректен құттықтаймын. Еңбектері жемісті болсын, ел үшін, жер үшін қызмет етіп жүре беріңіздер. Шын жүректен нұрлы тілеймін. Қайырлы кеш. 19 қазан құтқарушылар төтенше жағдай кезінде құтқарушыларымыздың мерекесі екен, құттықтаймыз. Бізді жақсылап қорғаңыздар. Қандай басымызға түспей қойсын, әрине, бәрі жақсы болсын, еліміз аман болсын. Бірақ сіздер дайын жүріңіздер, біз сіздерге сенеміз.